Тұрғын үй көмегін алу. eGov kz порталында авторизациядан өтіңіз. Басты бетте «Азаматтарға», «Жылжымайтын мүлік», «Тұрғын үй коммуналдық шаруашылық» бөлімін таңдаңыз. Тұрғын үй көмегін алу қызметін таңдап, «Онлайн сұрау» батырмасы бойынша өтіңіз. Бірінші қадамда байланыс нөмірін енгізіңіз. Өтінімді толтырыңыз және тексеруден кейін келісуге жіберіңіз. Өтінімді толтырыңыз. Банктік шотты растаңыз. Өтінімге қол қоюдың қолжетімді әдістерінің бірімен қол қойыңыз. Сіз өзіңіздің жеке кабинетіңізде көрсетілген уақыт ішінде келіп түсетін өтінімді өңдеу туралы хабарламамен таныса аласыз.